өткен құрметті оқытушылар, Алматы облыстық әдістемелік орталығының ұйымдастыруымен табысты тәжірибе панорамасы жобасының ашық сабағы Талғар жоғарғы медициналық колледжінде жалғасуда. Арнайы пәндер оқытушысы Омарова Ақнұр Мұзапарына. Бүгінгі ашық сабағымыздың білімгерлері 208-ші акушер ісі бөлімінің студенттері. Бүгін өздеріңізді таныстырып, тақырыпқа сай нәрестелерге жылы лебіздеріңізді білдірсеңіздер. Менің есімім Малика, мен нәрестеге бар жақсылықты тілеймін. Менің есімім Ағайке, мен өмірдегі бар жақсылықты тілеймін. Менің есімім Мадина, нәрестеге нәрестенің балгерт болсын. Менің есімім Мадина, балаға аман есен үйіне қайтуын тілеймін. Менің есімім Мадина, балаға иманды болуын тілеймін. Менің есімім Қазына, баланың кіндігі де жазылып кетсін. Менің есімім Гүлбақша, сәбиге зор денсаулық тілеймін. Менің есімім Испан, мен ешқандай балаға зор денсаулық тілеймін. Менің есімім Марина, балаға жақын болды. Менің есімім Құралай, бау беріп болсын екен істеймін. Менің есімім Нина, баланың денсаулық мықты болсын. Менің есімім Мажан, Нина, жол ашық болсын. Менің есімім Майка, нәресте еліне үйі атын болсын. Менің есімім Дана, баланың сана ортақ болуын тілеймін. Менің есімім Жидана, нәрестеге жарқын болашақ тілеймін. Менің есімім Нарай, балаға барлық тілеймін. Менің есімім Галина, балаға барлық инфекциялық аурулардың алдын алу тілеймін. Топқа мейірімді жүрек атауы беріледі. Таңдаймыз, сізге қай топ? Менің бірінші топ аялалы қан. Аха. Екінші топ мейірімді жүрек. Яғни өз топшаларыңыз бойынша сабақ барысын түсіндіріп өтейін. Сабақта 5 тапсырмадан тұрады. Әр тапсырмаға 20 балл беріледі. Сабақтың соңында 5 тапсырмаға 100 балл жинауға әрекет жасаймыз. Және де әрбір тапсырмаларға кері байланыс ретінде мен стикер таратып отырамын. Сол үшін сұрақтарға мұқият тыңдап, белсенді болып сабақ. Жарайды. Өзіңіз жауап бересіз. Келіңіз. Бүгінгі мен көрсететін тәжірибем мерзімі жетіліп туылған балалардан антропометриялық өлшемдерді аламыз. Ол үшін бізге қажетті заттар салмақ өлшейтін таразы, бой өлшейтін жолақ горизонтальды тақташа керек болады, сантиметрлік жолақ керек болады және де таза жөргектер. Бұл бізге қолданатын құралдарымыздың барлығы алдын ала өңдеп аламыз. Ендігі баланың өлшемін алу үшін ең бастысы анасынан рұқсатын алып, анасының көзінше жасалатын жасаймыз. Бірінші баламызды шешіндіріп аламыз толып. Шешіндіріп алғаннан кейін баламызды бірінші салмағын өлшейік. Салмақты өлшеу үшін кішкентай 2 айлық шайлық балаларда жатқызып горизонтальды түрде баланың салмағын білетін боламыз. Егер де баламыз бізде 6 айдан жоғары болса, отыра алатындай жағдай болса, баланың салмағын отырғызып өлшеуге болады. Салмақ өлшеген кезде күзет қамаларда салмақты біз өлшемді күнделікті аламыз. Стационарларда 10 күнде бір деп айтсақ болады, өйткені стационарға жатқан кезінде және де стационарда шыққан кезінде өлшенеді. Ал өзіміздің жергілікті ауруханаларымызда 1 жасқа дейінгі баланы ай сайын салмағын өлшеп тұрамыз. Өткенше 1 жасқа дейінгі уақытта. Ендігі біздің жасайтын манипуляциямыз ол баланың бой өлшемін өлшейді. Қажетті бой өлшейтін горизонтальды тақташа, бұл тақташамыз бізде алдын ала өңделген, баламызды көлденең горизонтальды түрде жатқызамыз. Баланың төбесі тақташаның жоғары жағына тиіп тұру керек. Және де баламыздың дізесін, дізе буынын жазуға көмектесеміз. Тақташаның төмен жағын қозғалтып, баланың табанына алып келіп, өкшесімен дәлме-дәл алсақ баланың бойын білетін боламыз. Мерзіміне жетіліп туылған баламызда бой өлшемі негізінде 48 бен 56 сантиметр орталығы арасында болады. Ендігі көрсететін манипуляцияны біз баламыздың бас айналым өлшемі мен кеуде айналым өлшемін алатын боламыз. Оған баламыздың бас киімін шешеміз. Бізге керекті сантиметрлі жолақ, сантиметр жолақты алдын ала өңдеп алдық. Өлшейтін жеріміз баламыздың шүйде сүйегінен қабақ үсті сызығын сәйкестендірсек, осы айналым біздің бас өлшеміміз болып саналады. Баламыздың мерзімі жетіліп туылған баламыздың бас өлшемі негізінде 34 пен 36 сантиметр орталығында болады. Ендігі баланың кеуде өлшемін аламыз. Кеуде өлшемін алу үшін сантиметрлі жолақты баламыздың астынан
өткізіп, баламыздың жауырын асты сызығымен кеуде үсті сызығын сәйкестендірсек, осы айналымда кеуде өлшемі болып есептеледі. Баламыздың кеуде өлшемі 32-34 сантиметр болады. Баламыздың бас өлшемі мен кеуде өлшемі 3 айға дейін сәйкес келмейді. Кеуде өлшемі азырақ болады. Ал 3 айдан кейін осы антропометриялық өлшемдердің барлығын алып, біз медициналық баламыздың даму картасы 112 нөмірлі даму картасына белгілеп жазатын боламыз. Дұрыс, өте жақсы, жарайсың. Сізді бүгінгі кері байланыс ретінде стикермен бағалап отырамыз. Келесі топ мейірімді жүрек тобы, сіздерде үй тапсырмасын сұрағын таңдап, араларыңызда бір адам үй тапсырмасына жауап берсін. Кім жауап береді? Мұрын көзге құлаққа тамшы тамызды алды. Көзге мұрынға құлаққа тамшы тамызды. Қалай дұрыс тамызамыз? Менің бүгінгі көрсететін тәжірибем көзге, құлаққа, мұрынға тамшы тамызу. Бізге керек заттар құлақтық, мақта, пипетта керек болады бізге. Қолымызға перчаткамызды киеміз, пленкамызды төсеп, баланы жатқызып, басын шалқайтып, ұстап, бірінші мұрынға тамшы тамызамыз. Бірінші мұрынды стерилді мақтамен сүртіп, тазалап аламыз. 2-3 тамшы дәрімізді алып, мұрнына тамызамыз. Екінші әдіс бізде көзге тамшы тамызу. Ол кезде баланы шалқайтып жатқызып, басынан ұстап, қабақтарын ашып, көзіне 2-3 тамшы дәрімізді тамызамызды. Мақтамен шеткі жиектен бастап, ішкі жиегіне қарай сүртеміз. Үшінші әдіс бізде баланы құлағына дәрі тамызу. Ол кезде біз баланы қырынан жатқызамыз, құлағының ішін бірінші сүртіп, тазалап аламыз. 2-3 тамшы дәрімізді құлағына тамызамыз, баланы анасына береміз. Келесі үй тапсырмасын өз бетімен айтамын дегендер бар ма? Қай топтан? Сіздерден, не? Жарайды, сұрақтарды топты лақтыру асылып жауап берейсің. Қандай сұрақ келді? Балаларын таңертеңгілік тазалығын жұмыс мүшелерін жоқ күндік жағдайын емдеу алгоритмі. Көрейік, иә? Тәжірибеміз бар, оқыңыз. Қарны туалет дегеніміз не? Балаларда қарны туалет. Балаларды қолға жұмыс мүшелері емес қарны бастады. Қазіргі біз үстінде отыратын жерден балаларды нәрестенің туалеті. Ол үшін бізге керегі мақта шариктері, мақта шиыршықтары, перекис, пипетка, мақта таяқшалары және де 37-38 градуста қайнаған су. Ең алдымен баланың нәрестенің анасына амандасып түсіндіреміз бүгінгі таңғы туалетті. Анасының рұқсатымен баланы нәрестенің шешіндіріп сұраймыз. Нәрестенің шешіндіріп бергеннен кейін нәрестенің бүргегін шешіп, ең алдымен нәрестенің жына мақта шариктарымен ыстық суға, қайнаған суға матыра отырып, ең алдымен жынағы жыныс мүшелерін сүртеміз. Егер қыз бала болса, алдынан артқа қарай сүртеміз. Ұл бала болса, айналдырып тазалап сүртеміз де, мақтамызды жынағы суға саламыз. Оны тек жаңа мақта тампондарымен сүртіп аламыз. Сүртіп алған кейін келесі біздің жасайтын тәжірибеміз баланың мұрын қуыстарын тазалау. Ол үшін мақта шиыршықтарымен бірінші және екінші саусақпен иегін және мұрынын ұстай отырып, мұрынның бірінші бір тесігін бір мақта шиыршығымен айналдырып тазалап аламыз, оны тастаймыз. Екінші мақта шиыршығымен екінші мұрын тесігін өңдейміз. Әр манипуляциямызда әрқашанда мақта шиыршықтарын ауыстырып отырамыз, қайнаған суға батырып отырып. Келесі манипуляциямыз бізде құлақ тазалау. Тура солай баланы ыңғайлап жатқызып ұстап, құлағын тазалаймыз. Бірінші оң құлағын, сол құлағын әр манипуляциясымен мақта шиыршығын дауыстыруды ұмытпаймыз. Келесі бізде тазалайтынымыз көз. Қайнаған суға мақта тампонды матырып аламыз да, сыртынан ішке қарай сүртеміз көзін тазалаған кезде. Әр екі көзге екі бөлік мақта шаригін қолданамыз.
келесі бізде оң дейтініміз баланың табиғи қиынды жерлерін, ол ең біріншіден жаңағы өсімдік майымен екі құлағының артын мақта тампондарымен сүркеміз, маймен мойнын, қолтығын, шынтақтарын, білезігін, шаптысын, тізесінің артын өңдеп аламыз жаңағы өсімдік майымен. Келесі жаңағы кіндігін тазалау. Кіндігін тазалау үшін бізге егер нәрестенің кіндігі жаңағы онфалит ауру болмаса, онда тек жаңағы қайнаған сумен пипеткамен, қайнаған суымыздан екі тамшы пипеткамен тамызамыз да, содан кейін оны мақта таяқшаларымен іштен сыртқа қарай тазалаймыз. Егер нәрестеде онфалит болса кіндігінде, онда қайнаған сумен емес, сутегінің астын қолтығымен өңдейміз. Ол кезде де екі тамшы кіндігіне тамызамыз, біраз 30 секундтай күтеміз, жібігеннен кейін мақта таяқшаларымен кіндігін тура жаңағылай іштен сыртқа қарай шығарып тазалап аламыз. Осы манипуляцияны анасына көрсетеміз. Негізгі бұл таңғы туалетті әр нәрестенің өзінің гигиенасын сақтау үшін мақсаты анасына түсіндіреміз, анасы өзі жасайды. Егер анасы түсінбеген жағдайда кезекші мейірбике күнде таңертең анасына көрсетіп үйретеді. Дұрыс, өте дұрыс, жарайсыз. Сізге стикер келіп так, таңғы туалетті егер дұрыс жасамаса, баздану деген болады, иә, балалар арасында баздану. Білімгерлер, залға назар аударыңыздар, бүгінгі көрнекі құралдарға қарай отырып, жаңа тақырыбымызды анықтайды, иә? Қандай тақырып деп ойлайсыздар? Бүгінгі тақырыбымыз жаңа тақырып өтетін. Я неге қарап оны байқадық? Құрал жабдықтарға қарай отырып, біз бүгін жаңа тақырыбымызды бастайық, иә? Экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Сәлеметсіздер, арнамыздың ұстаздары мен оқушылар. Бүгінгі біздің сабақтың мақсаты қала тұрғындарының мәдениеті, қала тұрғындарының мәдениеті жатыр ішінде дамуы. 28-38 апталарында дене салмағы 2500 граммен бойының ұзындығы 35-45 сантиметр болып құрылған бала. Дене салмағы 1000 граммнан аз, жүктірісінің 28 аптасынан аз мерзімде дүниеге келген нәресте жүкте бекітілмеді. Уақытынан бұрын босанудың да көрсеткіштері жоғары. Уақытынан бұрын туылған нәрестелер арасында аурушаңдық өте жоғары және өнімділік көрсеткіші де бар. Қайтыс болған нәрестелердің 75% шала туылғандар. Сондықтан медицина қызметкерлерінің аурушаңдық пен балалар өлімдерін азайтуы мен күрестігі басты мақсаты шала туылудың алдын алу болып отыр. Шала туылуды сипаттайтын көрсеткіштердің кең ауқымын ескере отыра, тәжірибелік мақсатта 4 дәрежесі қолданылады. Шала туылу дәрежесі жаңа туған нәрестенің жетілуін, қоршаған ортаға бейімделу мүмкіндігін, патологиялық жағдайлар жиілігін, тірі қалу мүмкіндігін көрсетеді. Нәресте салмағы 2500-ден 2000 грамм аралығында болса, бұл бірінші дәреже, яғни бірінші суреттегідей. Ал 2000-мен 1000 аралығында болса, ол екінші дәреже. 1000-мен 1000 граммнан аралығы 4-ші дәрежеде қойылады. Нәрестелердің уақытына бұрын туылуының себептері. Көбінесе латентті түрдегі жұқпалы ауруда аналардан жетілмеген нәрестені туылады. Уақытынан бұрын босанма, эктоплазмалық жұқпалы дербес вирусына шақыруға ауруға. Және плацентарлық тосқауыл арқылы өтіп, плацента мен оның қызметін зақымдайтын аденовируста басқа қозғалыстар себеп болады. Кейін уақытынан бұрын босанулар ауыр соматикалық аурулар болғанда анемия, дистамия мен әйелдерде кездеседі. Инфантилизм мен әйел жыныс жүйесінің даму ауруларын нейроэндокринді бұзушылар иммунологиялық сәйкессіздік пен ұрықтық жүктілік кезінде нәрестені астында жүзбес де кім бар? Айгүл деген апай бар, сол кезде айтасың, алып берді де. Хромосом операциялар, жүктінің жақсы мен зиянды әдеттері, кәсіптік зиянды физикалық даму өмірдің бірінші жылында
Өйткені балалардың құбылыстарды сезіп жататыны және біздің көңіл күйімізді оларға әсер ететіні белгілі. Бірінші күндер ең ауыр күндер болып саналады. Бұл күндері ана өзіне бекітілу үшін қолдайтын дәрігерлер оның сәбиін назарларыңызға рахмет. Сонымен бізде ерте босану жүктіліктің гестациялық қанша аптасы екен? 22-ші аптасынан бастады. 22-ші аптаға дейін ерте босанса оның деп аталады. Жүктілік болып саналады. Дұрыс айтасыздар. Шала туылған балалардың белгілері қандай екен? Қанша дәрежесі бар? Дұрыс. Яғни сіздерге жаңа тақырып түсінікті болса, ерте босанудың инновациялық әдістерін түсіндіре өтейін. Ультрадыбыстық зерттеу әдісі арқылы жүктіліктің ерте босануын алдын алуға болады екен. Ол үшін біз датчиктер арқылы интравагинальды зерттейміз. Жүкті әйелді 22-ші аптаға дейін цервикальды каналын 16-20-ші аптарда анықтаймыз. 4-4,5 сантиметр болады. Жүктіліктің 28-ші аптаға 3-3,5 сантиметр болады. Жүктіліктің 2-ші триместрінде цервикальды каналдың ұзындығы 2,5 сантиметрден қысқа болса, ерте босану қаупі бар деп анықтап, әйел адамдарды бақылайды екенбіз. Және абдоминалды ультрадыбыстық зерттеу арқылы біз плацентаның жағдайын қараймыз. Яғни плацентаның төмен орналасқанын анықтауға болады. Жатыр мойнына дейінгі ара қашықтығы 3-ші триместрде 70 сантиметрден кем болса, ерте босану қаупі бар деген сөз. Және доплер әдісі арқылы біз қан тамыр жүйесін тоже бақылаймыз. Бұл жерде біз кіндіктің оратылуын доплер әдісі арқылы анықтап, жүктіліктің ерте босануын алдын алуға болады екен. Бұл инновациялық ерте анықтау әдістеріне жатады. Сіздерде сұрақ бар ма? Сұрақ жоқ болса, онда вордвол ойынын қосу арқылы топтық жұмысымызды бастаймыз. Екі топ аялы алақан және мейірімді жүрек тобы назарларымызды ойынға аударамыз. Қай топ бірінші бастайды? Аялы алақан бастайды. Әден, қауқарсыз болып, балдарға ештеңе айталма енді ойын арқылы түсіндіру керек болмаса. Бұл топтың ойыны кері байланысы арқылы бағаланады. Бұл дұрыс емес саясат қой мынау? Ол геометрия. Дұрыс, келесі сұрағымызды. Стикеріңізді алыңыз. Келесі сұрағымыз. Келесі мейірімді жүрек тобына кім шығады? Топтық жұмыс. Жаңа туылған нәрестеге қоятын белгілер бар. Бұл қандай ауру? Бұл онкалит ауру деп аталады. Неге өлшемесіз? Қазақстан мен неге өлшемесіз? Қазақстан кері байланысында орыс емес деген. Келесі кім жауап береді? Келесі сұрақ. Аялы алақан жылдан
Басқа сұраққа жауап бермегенде тұрамыз. Бұл ғана жарайды. Құдуын. Молодец. Дұрыс жауабы. Экранда шығады, иә? Бір миллиметрді жүзге бөлгенде соның 10 бөлігі. 10 десят. 10 сот, 10 сот, 10 сот. Микрофондарыңызды өшіріңіз. Бір миллиметрді жүзге бөлгенде соның 10 бөлігі. Сұраққа жауабына қарайық. Дұрыс па? Бүгін алайықты ашайық тұр. Келесі сұрақ. Бүгін сіздің аяғалаған кім жауап береді? Кім жауап береді? Төмен болсын. Қашты басы дұрыс болмай тұр ғой. Господа, пожалуйста, посторонний звук выключите, невозможно слушать. Дұрыс, дұрыс. Бұған балдары ма? Келесі. Келесі, аялалаған жылдамдыққа өнеріңіз. Жауап бермегендер. Жауап бермегендер. Тимур, жауап беріңіз. Жауап бермегендер. Торлы қабықтың жетілмеуі. Шала туған балаларда торлы қабықтың жетілмеуі. Не деп аталады? Кім жауап береді? Келесі. 6-7. Дұрыс, дұрыс. Сізге кетеді балы. Келесі. Келесі сұрақ. Онлайн болып отыр ма? Бұл қандай көрпе? Кім деп отыр? Жауап бермегенде тұрсын. Итеряк сұрап. Жоқ, жоқ, бермеңіз. Жауап бермеңіз. Дұрыс. Молодец. Келесі. Дұрыс. Келесі. Күдеге сағынайтын ба? Сен ішінде ең. Алла нәрсе қандай аурумен ауырған? Бұзып апай. Қосамыз дұрыс. Дұрыс жауап сізде. Дұрыс. Так. Ойындарымыз аяқталды. Екі топтық жұмыс арқылы, студент өздерінің стикерлер арқылы бағаланып отыр. Байқасаңыздар. Сол үшін белсенді отырамыз. Сіздерге де ойынға қатысуларыңызды сұраймын. Так. Келесі тапсырма бізде жеке жұмыс тапсырмасы. Жаңа топтық тапсырма болды. Енді пәнаралық байланыс ретінде бізде фармакология, акушерия, ішкі аурулар пропедевтикасы, терапия, анатомия сабақтарына осы сабақтарда оқушылар сұрағын тыңдайық. Бірінші сұрақ. Құрметті студенттер, мен анатомия және физиология пәнінің оқытушысы Мұқадыр Гүлмарамов қадырмын. Менің сіздерге қоятын бүгінгі сұрағым жалпы жаңартылған нәрестенің бас сүйегінің ересек адамның бас сүйегінен қандай ерекшеліктері бар? Дұрыс. Сұрақ түсінікті ма? Иә, бүгін жауап береді. Жаңа туған нәрестелердегі ересектерде жауап береміз. Жаңа туған нәрестенің бас сүйегінің ерекшелігі ол еңбектері болады. Үлкен еңбек және кіші еңбек. Үлкен еңбек 2.5 сантиметр, ал кіші еңбек ол 0.5 сантиметр. Еңбектер қай жасқа қарай жабылу керек? Бір толып, бір жасқа. Бір жасқа дейін еңбектер ақырында жабылу керек. Дұрыс. Стикерлеріміз жинап отырмыз. Келесі видеоны қосамыз. Кім жауап береді? Балаларда абструктивті бронхит кезінде қандай ентігу мазалайды? Иә. Абструктивті бронхит кезінде? Иә. Оғандай? Мен ауырушыларға экспираторлы ентігу болып керек. Экспираторлы ентігу дегеніміз не? Ол не? Экспираторлы ентігу дегеніміз нәрестедегі тыныстың шығуының қиындауы. Келесі видеомызды қосамыз.
Фармакология неске түсіреміз, камералық байланыс е болды. Келесі видеоңызды. Осан келінде кеткен қағынасының түріне қарап, нәрестеде қандай ауқу бар екенін анықтауға болады. Дұрыс. Сұрақ түсінікті ма? Сұрақ түсінікті, иә. Нәрестеде қағанақ суының дәрежесіне қарап, нәрестелерде гипоксиян болу және де мерзімінен асып босануы анықтауға болады. Тағы не қосарларыңыз бар ма? Иә, тағы не анықтаймыз? Мерзімінен асқан жүктілікте де анықтаймыз, иә, қағанақ суының түсіне қарап. Келесі сұрақ видео. Бірінші тұрған адам. Бірінші, қандай эпизодтарда, екінші, балаларға арналған ауруханада, және де балаларға арналған диспансерлік есепте. Және бұл мейірбикенің маңыздылығы балаға жауап топ келеді, балаға отсегі тамақтандыру және де жүрбегін ауыстыруға міндетті. Дұрыс. Яғни сұрақтарға назар аудара отырып, кім бірінші қол көтереді, сол жауап береді. Бұл жеке жұмыс бізде. Келесі видео. Сіздерге қоятын бүгінгі сұрағым, жалпы жаңада туылған нәрестелерде қандай хирургиялық тексеру қандай ақаулар? Дұрыс. Бұл жерде ең алдымен жаңа туылған нәрестелерде хирургиялық тексерулер, олар ең алдымен оның тыныс алуы немесе қабырғаларының орналасуы және де сүйектерінің тығыздығын тексеріледі. Ал екіншіден ақауларына келетін болсақ, көбінесе балаларда амнезия немесе гипогенезия немесе және де гипергенезия секілді аурулар көп кездеседі. Соның ішінде ең көп кездесетіні Фатау синдром секілді, яғни ерінің жыртығы. Және туыт кезіндегі жарақаттар болуы мүмкін, бұған асқынған жамбас болуы шығуы. Келесі видео. Сәлеметсіздерге құрметті студенттер. Мен педиатрия пәнінің оқытушысы Абдуллаева Назия Бисенбекова. Менің сіздерге қоятын сұрағым, мезгілі жетіп туған нәрестелерде болатын физиологиялық жағдайлар, болмаса шекаралық жағдайларды атаңыз. Екінші сұрағым, шала туған нәрестелердің негізгі белгілері қандай? Иә, сұрақ түсінікті ма? Кім бірінші?
сосын Никамен, сосын екінші сұрақтың жауабы, баланың салмағы 2500 килограммнан аспау керек, сосын бойы 45-ден кем, кенесі сарғайы, даусы әлсіз, оныген қимылдары баяу. Экстремалды төмен массалы балалар деген қандай балалар? Кім айтады? Бір, өте төмен балалар, 1 граммнан өте төмен балалар. Дұрыс, келесі? Балалар қайдың. Сіздерге сұрам. Мазамы дегенде сұрам. Дұрыс, молодец, өте жарайсың. Бір минутта 40-80 рет демалады, үстіп демалады, и кейкізе апнуя қалпына келеді. Яғни бағаланы бойынша кім жылдан қол көтерді, соларға кері байланысты сендерді қара көп шықты. Қазір енді сергіту сәті 5 минуттық үзіліс. Сергіту сәтінде сіздерден мен сұрарым, қол жылдан бұйрығын 3-ші бұйрық жаңа берді. Жүр бері 1-ші бұйрық, сіздерді 1-ші бұйрықты сергіту сәтінде жата өттеді. Дұрыс, рахмет сізге. Сергіту сәтін қатар болсақ, осы жерде жаңағы тапсырмалар болды. Бізде топтық тапсырма болды, жеке тапсырма болды. Енді қазір жұптық жұмысқа тапсырмаға жауап бермегендер шықсын. Топ басшысы, аял алақан, мейірімді жүрек. Кім бізде топтық жұмысқа? Топтық жұмысқа шықпады, жеке жұмысқа шықпады, сол студенттер шықсын ортаға. Жұптық жұмысқа? Я, Бесултан. Сабаққа қатысып отырамыз. Сабаққа тапсырмаларға мүлдем жауап бермегендер ортаға шықсын, сіздерге тапсырма берді. Қазір алдарыңызда сұрақтар жасырылған. Бірінші, мейірімді жүрек сіздерге шала балалар, аялы алақан сіздерге мезгілі жетілген балалар сұрақтары жасалған клиникалық белгілері. Тез арада жылдан бөліп алу. Сұрақтарымды оқып, әр қайсы өзінің клиникалық белгілеріне қарай бөліп алады. Уақытқа жылдам-жылдам кім бірінші болды? Ортаға біз болдық. Келесі бастаймыз. Сіздерді шала болған балалар. Құрықшы. Дұрыс шала болған. Сіздерде? Бұл жетілген бала, бізде? Дұрыс, келесі сұрақ.
Отырамыз, бағаландық, жарайсыздар. Қазір енді сіздерге өзін-өзі бағалау қарамын, таратамын. Әр білімгер қай тапсырманы орындады 20 балға плюс қояды. Қай тапсырма орындамады минус қою арқылы өз білімдеріңізді бағалаймыз. Тапсырма түсінікті ма? Тапсырманы орындағандар плюс қояды, тапсырманы орындамағандар минус қояды. Солай өз-өзіңізді бағалайыз, иә? Так, барлығыңызға жетті ме? Так. Кімге тапсырма орындалмады, минус қояды? Қол көтерейікші. Тапсырманы орындағандарды біз стикер арқылы бағалап отырған болатынмын, иә? Тапсырмағы орындамағандарды көріп отырмыз. Стикерлері жоқ, ешқандай қолдарында кері байланыстары жоқ. Кімде тапсырма орындалмады деген минус шықты? Қол көтереміз. Кімде минустар шықты? Минустар шыққан бар ма? Менде бар апай. Тимур, сізде бар ма минус? Түсінбеген сұрақ. Так, енді алдарыңыздағы тапсырма минус шыққан тапсырмаларды сұрақ ретінде жазамыз да қара жәшікке саламыз. Қай тапсырма түсініксіз болды? Қандай білу керекпін? Маған осы түсініксіз көрсетесіздер ме, айтасыздар ма деген тапсырмалар бар ма? Салайықшы. Тапсырмалар жазып жәшікке дайындаймыз. Тимур, түсінбеген сұрағымыз жазамыз. Так, мына жерде жазамыз. Келесі. Молодец, Тимур. Енді 100% тапсырманы орындадым дегендер ортаға шығайық. Ең үздік 100% тапсырманы орындадым дегендер ортаға шығайықшы. Қазір біз қара жәшіктің ішіндегі білімдерлердің түсінбей қалған кітаптарын талқылап түсіндіретін боламыз, иә? Яғни біздің сабағымыздан түсінбей кету деген түсінік жоқ, иә? Барлық тапсырма орындалып түсініп шығу деген сөз, иә? Тапсырманы орындаған болса, 100% орындағандар жәшікті ашамыз. Ішінен сұрақтарымызды оқимыз. Так, кім бірінші? Таңдап аламыз сұрақтарымызды. Таңдап аламыз. Аха. Так, тағы тапсырма. Бастаймыз. Шала туған балаға вакцинация егіле ма? Сұрақ. Осындай сұрақ түсініксіз болды, иә? Залда. Шала туған балаға вакцинация, иә, екпе салынады. Шала туған балаға екпе салынбайды. Ол ең алдымен бірінші салмағы жеткілікті болу керек. Одан кейін шала туған бала вакцинация саларын алдында невропатолог врачта қаралады. Егер сол невропатологтың жаңағы рұқсатымен ғана салынады. Дұрыс айтады. Қай кезде бастап саламыз? Салмағы 2000 грамм. Менің сұрағым жүрек өкпе реанимациясын түсінбедім дейді. Шала туған балаларға жүрек өкпе реанимациясын жасау әдісі қалай депті, иә? Көрермен залдарымыздан. Жарайды, дайындала беріңіз.
Дайынсыздар ма, қыздар? Жарайды, сіздерден көрек. Жүрек өкпе реанимациясы қай кезде жасалады? Жүрек өкпе реанимациясы жүрек тоқтағанда, тыныс тоқтағанда жасалады. Ең алдымен шалатылған баланың мұрындағы дезинфекторын тазартып аламыз. Одан кейін валипті қоямыз. Валипті арқасына қойып, тез арада дәке салфеткасын мұрнымен аузын бірге жауып қоямыз. Одан кейін қолымызды бас бармақты айқастырып, қалған қолдар баланың арқасына жатады. Ал мен төрт саусағым баланың басына кетеді, ал бір саусағым амбулаторды ұстап тұрады. Мен үш рет массаж беріп, және де бір жасқа дейінгі жаңадан туған балаларға бір жарым сантиметр тереңдікте массаж жасаймыз, ал бір жастан асқан балаларға үш жарым тереңдікте жасаймыз. Дұрыс жасалып жатқан экранды түсіріп көрсетсеңіздер, иә, қалай дұрыс жасалып жатқан. Аха, дұрыс, дұрыс. Жүрек өкпе реанимацияның дұрыстығын қалай білесіздер? Қалай дұрыс жасалады? Жүрек өкпе реанимациясының нәтижесін біз баланың бір минутке пульсін анықтау арқылы білеміз. Фонендоскоппен. Фонендоскоп болмаған жағдайда баланың мұрны мен ауыз қуысына құлағымызды қойып 10 секунд тыңдаймыз и көз қиығымен баланың кеудесінің көтерілуін көреміз. И жүректі тыңдаймыз. Егер де ештеңе қолымда болмаса, баланың пульсін тексереміз. Егер де баланың пульсі анықталмаған болса, біз адреналин саламыз. Бір жасқа дейінгі балаларға 0,1 миллилитр, ал бір жастан асқан балаларға 0,1 миллилитр саламыз. Жарайсыңдар. Өте жақсы түсіндірді, иә? Сіздерде бұл сабақты шұғыл медициналық көмек сабағы болатын, иә? Жаңа қанаралық байланысты біз сол үшін жасадыған болатынбыз. Маған келем дегенше шұғыл медициналық көмекте айтылған болатын, иә, бұлардың бәрі. Отырамыз, рахмет. Келесі сіздікі. Шалатылған балаларды тамақтандыру. Зон, сау тамақтандырамыз, ең зон тарқыл дұрыс. Ең алдымен дентологияны сақтап, ата-анасымен танысып, баламен танысып, оның жағдайын, шағымдарын сұраймыз. Және де баланы таза өңделген жүрекке жатқызып, оған валикті не болмаса жасықшаны бір шетіне қаратып, аңғайлы етіп жатқызамыз. Және де қолымызды 151-ші бұйрыққа сай жуып, кептіріп, және де маска, перчатка тағып дайындаламыз. Және де алдымен бізге ол үшін керекті заттар назогастральды зонт, 10 миллилитрлік шприц, және де пластырлер, және де дәке салфеткалары, және де лоток, резинкелі груша керек болады. Ең алдымен баланы бір жақ бетіне жатқызып, оның тынысы анық естіліп тұрма, және де басқа кедергілер жоқ басын бірінші бағып бір баламыз, және де аузын кішкене бүйтіп басу арқылы ашып, аузындағы немесе мұрын қуысындағы артық заттарын шығарып алып тастаймыз да, шығыстар алып тастап, өңдеп тазалаймыз. Содан кейін барып, келесі этапта одан зонтты ашып. Бұл бір еттік стерильді зонттар болады, әркезде. Оны ашып. Қалай өлшеміз, зонттың өлшемін түсіндіріп айтыңызшы? Біз бірінші бұл зонттың жағымдылық мерзімін және де оның стерилдігіне және де андай түбі бар екен біліп аламыз. Және де содан кейін барып шприцті басына қойып,
Бірінші, құлақ ұшынан, мұрын ұшына, құлақ қалқанынан мұрын ұшына дейін, мұрын ұшынан және де семсер тәрізді өсіндісіне дейін өлшеп, оны белгілеп аламыз, және де қолымыздың ұшына қыстырып, қыстап аламыз осылай. Содан кейін шприцті ашып. Яғни біз шалат балаларды тамақтандыратын кезде, біз шалат сайын анасының сүтін тауып алады, иә, мен зорқада. Тауып, келеді мен зорқалар болады, иә. Реанимация бөлімінің мергерлері осындай зонт қою арқылы тамақтандырады, иә. Может, арнайы бір арнайы, қазір кезде бір қағайдың түсі бір қағайдың түсі қорқынды алып, және де ана сүтін жоқ болса болады. Ананың сүтін аламыз, не болмаса, сүтті кішкентай сәби болатын болса, донор сүттерде бола береді. Оны жайлап, ақырындап құйып, және де қорқынмен 7-8 сантиметрде ұстап, жақсылап қысып, және де жаңағы белгіленген жерімізге дейін нәрестеге енгіземіз. Және сол уақытта нәрестенің дұрыс қабылдап жатқанын оқсу, құсу, белгілер жоқ па, бар ма екендігін жақсылап біліп көріп аламыз. Және де анасына каждый 3 сағат сайын келіп, тамағын, яғни сүтін алып, то есть алдын ала сауылған сүт емес, жаңадан лоқсу құсу белгілері деп айтып өтті, ол менің белгісі, донт салып жатқандағы лоқсу белгілері. Құсу белгілері. Ол зонттан қай жерге түскендігін көрсетеді. Дұрыс емес, иә, жолға түскен, яғни асқазанға емес, тыныс алу жолына түскеннің клиникалық белгілері. Жарайсыз. Түсінікті ма тамақтану? Ретинопатия. Жазғандардың почерксін түсінбей жатыр. Ретинопатия дұрыс. Бұл шалатылған нәрестелердің анықталған көз патологиясы. Көздің жарыққа сезімтал қабатынан, яғни торлы қабықтың қан тамырларының түзілісінің бұзылысынан туындаған көз ауруы болып есептеледі. Иә, ол қай кезде операция жасайды? Шала туылған кезден операция жасай береді. Дұрыс. Сол бір перзентхананың ішінде тез арада жасалады екен, иә. Бүгінгі тапсырмамыз толыққанды орындалды деп ойлаймын. Себебі қара жәшіктегі біздің сұрақтарымыз көрермендер залдағы отырған білімгерлердің ішінен түсініксіз болған сұрақтар болатын, иә. Осы сұрақтардың барлығы толығымен талқыланды. Үй тапсырмасында бізге нәрестенің ірінді септикалық аурулары, асфиксия, презентация жасап қорғап, және алғашқы көмек көрсету, асфиксия кезіндегі алғашқы көмек көрсету үй тапсырмасы болып қалады. Осымен біздің ашық сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Ух ты! Это космический! Доктор, зачем вы сюда приходите? Оставался без кузнеца, перчили в катаре. Не стимили, да? Просто... Она лицензирована.
Әртестер, шыға берсеңіздер болады, сабақ аяқталды.